Өзгеде тақырыптар, бірер аптадан кейін солтүстік өңірлерде күзгі жиын-терім жұмыстары басталды. Қазір шаруалар орақ науқанына соңғы дайындықтарын пысықтауда. Кей облыстарда дихандар майлы дақылдар мен көгөніс жинауға кірісіп кеткен. Биыл орақ науқаны кезінде елімізде дизель отыны қымбаттай ма? Бүгінде ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері жанармаймен қаншалықты қамтылған? Самат Қайырденұлы сабақтасын. Алтын астығымен асқақтаған аймақ. Бұл солтүстік Қазақстан облысы. Жеремген диқандар биыл 4 миллион 200 мың гектар алқапқа дән сіңірген еді. Шаруалар алдында тұрған ендігі міндет ала жаздай баптаған астықта шашпай төкпе жинап алу. Бүгінде теріскелік шаруалардың жартысынан астамы күзгі дала жұмыстарына қажетті жеңілдетілген жанар жағармаймен қамтамасыз етілді. Сұйық отын негізінен Павлодар және Атырау облыстарынан жеткізіліп жатыр. Барлық астықты қабылдайтын элеваторларымыз дайын толығымен, және де үкімет тарапынан жанармай толығымен 75 мың тонна алатын болдық. Оны қазір бүгінгі күні 50%-ден аса алып отырмыз. Нарықтағы бағасы 140 теңге литрден, 140-тан да асып кетіп отыр. Біздің алып отқан баға 137 теңге. Теріскейдің құнарлы алқаптарында өсірілетін астыққа әркез сұраныс бар. Биыл солтүстіктің саралтыны Иран, Тәжікстан, Өзбекстан, Қытай сынды елдерге экспортталатын болады. Орақ науқанына 8 мыңнан астам комбайн жұмылдырылмақшы. Бүгінде техникалардың 96% дайын. Солтүстік Қазақстан облысында егін биылда бітік шықты. Гектар берекелілігі былтырғы жылмен салыстырғанда артық болмаса кем емес. Енді өңір диқандары ауа райы қол байлау болмаса орақ науқанына тамыздың 20-сынан кейін кірісуді жоспарлап отыр. Оңтүстік Қазақстан облысында күзгі дала жұмыстарын жүргізуге 39 мың тонна жеңілдетілген жанармай бөлінді. Биыл егіс алқабы мен бау-бақшадан мол өнім жинаған ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері бұл көмекке дән риза. Солардың бірі Мәди Шәкенов. Шаруа 55 гектарға қауынның валет тұқымын еккен. Ала жаздай төгілген тер ақталып, өнім бітік болды дейді ол. Енді оны Ресейге саудалауда. Биыл еккен 55 гектарға еккенбіз. Жеміс енді көріп отырық, су уақытылы келді, оғанда рахмет, жаңа жағармайды уақытылы жаңағы беріп жатыр. Ертіс өңірінің алқаптарында орақ науқанының нағыз қызған шағы қазір. Жердің ебін тапқандар күздік қара бидай орып, малға қысқа азық болар шөп шабуда. Алдағы уақытта диқандар жаппай картоп жинауға кіріспек. Биыл 1,3 миллион гектар алқаптан ауыл шаруашылығы өнімдері жиналатын болады. Ол үшін өңір аграрийлеріне жеңілдетілген бағамен 21 мың тонна дизель отыны бөлінді. Арзандатылған жанармай бағасы оператордың қызметін есепке алмағанда 1 литріне 121 теңге. Айта кету керек, жалпы Павлодар облысында еліміз бойынша ең арзан баға тіркелген. Согласно планам. Шаруаларға бөлінетін жанар жағармай кешіктірілмей тасымалданып жатыр. Мәселен, шілде айында дизель отының 7 мың тоннасы бөлінді. Толық игерілді. Ал тамыз айында 8 мың тонна қарастырылған. Жаздың бір күні қыстың 40 күніне азық. Сондықтан ризығын жерден табатын шаруалар алдағы науқанға сақадай сай. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар, аймақтағы тілшілердің көмегімен.